Ұлы бастамаларға асыққан да, кешіккен де зиян. Осыдан бір жыл бұрын елбасы Нұрсұлтан Назарбаев рухани жаңғыру мақаласын жолдағанда бағдарлама нақ уақытында жарық көрді деп көпшілік пайымдаған болатын. Жаңғыруды жүзеге асырудың 12 айында еңсерген жұмыстар аз емес. Оны кіл зиялылар бас қосқан жиында облыс әкімі Жансейіт Түймебаев жіпке тізіп берді. Елбасы ұсынып отырған рухани жаңғырудың негізгі сипаты өткен мен болашақты үйлестіре жүзеге асыру болғандықтан біз мұны екі арнада іске асыруымыз қажет. Оның бірі ғаламдық жетістіктерді өзімізге әкеліп арқылы жаһандық дамуда өз үлесімізді алу. Екіншісі өткен тарихымыз бен дәстүрімізді, асыл құндылықтарымызды қайта жаңғыртып, ұлттық бірегейлігімізді сақтап қалу. Осы орайда елбасымыз туған елге ұласатын туған жер бағдарламасын қолға алуды ұсынып, оны жүзеге асырудың нақты жолдарына дейін көрсетіп берді. Туған жер арнайы жобасы бойынша бүгінгі күнге кәсіпкерлер, демеушілер тарапынан жалпы 31 миллиард 467 миллион теңгені құрайтын 577 өңірлік жоба жүзеге асырылуда. Облыста рухани жаңғыруды жүзеге асыратын жобалық кеңсе жұмыс жасайды. Олардың тарапынан жыл ішінде 46 жоба мен 168 іс-шара әзірленіп жүзеге асу үстінде. Түсіндіру насихаттау шаралары 1 миллионнан астам адамды қамтыған. 2017 жылы жалаң жиналыстар мен жұртшылықты шаршатып алған кеңсе биыл өзгеше бағытта жұмыстарын жалғастырмақ. Алдағы уақытта енді осы киелі орындарды тоқтататын болса, биыл өздеріңіздің көріңіздер, біздің бастамамызбен мынау жастар ұйымы, жасыл ел қозғалысы бірлесе отыра киелі қазығұртта үлкен іс-шара өтті. Жастар сонда барып тұрып, өздерінің айналасын ретке келтірді, тазалады, басқа облыстарға өздерінің үндеуін тастап отыр. Қазір біздің облыстағы барлық киелі орындардың сол айналасын абаттандыруға, ол тек қана оны барып жұмыс істеуіміз, сонда барған кезде біздің барған жастарымыз сол елдің сол киелі орнының аңызын, тарихын білуіне жағдай жасап болып тұр. Жиын барысында сөз алған оңтүстіктің нар тұлғасы Мархабат Байғұт көптің ішінде жүрген өзекті мәселелердің ұшын шығарды. Өз сөзінде әлі де болса оңтүстік Шымкент жақ туралы кекесінің көптігін кесіп айтты. Сондай-ақ әлеуметтік желінің әрлі әдебиетімізді жүдетіп бара жатқанын жасырмады. Әлі де болса оңтүстік Шымкент жақ туралы кекесіндер көбірек. Осында келгенде көпшік көбейтіп, былай шыға бере басқаша мұқататындар, миықтарын мысқыл түртетіндер әлі де аз емес. Осы жағын тереңірек байыптасақ, бірлік пен ынтымақтың ұлт мүддесінің тұрғысынан қарасақ, рухани жаңғырудың бір жемісі болар еді деп ойлаймыз айналайындар. Рухани жаңғырудың алтын арқауы да әдебиет екенін естен шығаруға болмайды. Әрине бұрынғыдай қалың оқырманды қалпына келтіру мүмкін емес, бірақ туған жердің қасиетті орындардың киесі секілді әдебиеттің де киесін ту етіп ұстауға тиіспіз. Әлеуметтік желінің әлеуетті жақтары аз емес, пайдалы жақтары көп әрине, алайда әуелекі, әсіреңкі жақтары әдебиетті де жеңілтектендіріп, желпілдетіп, жалпылдатып, жүдетіп, жадатып барады. Қазақтың тарихымен біте қайнасқан күй өнері рухты жанр, алайда жаңғыру бұл салаға жете қоймағанға ұқсайды. Күйші Секен Тұрысбековтің сөзіне сенсек, баяғы жартас сол жартас, тіпті министрлердің нұсқауымен күйдің қысқарып кететін де кездері болады дейді. Күйді білмеймін, ойды байды қиындау болар, бұрын қалай болса солай, бірақ қарқын алғаны күйді жылдам ойнап бара жатқандығымыз, жаңағыдай шоу қайландырып бара жатқаны жаныңды кішкене күйзелтетін. Сонан кейін уақытпен шектеу деген сияқты. 3.5-4 минут жүретінді сол 1.5 минутты жаңағыдай бітіруім керек деген сияқты. Сонда күйіңізде не қадір, не қасиет қалды қарғам. Осында жаңағы өзің білме, білгенің тілін алма деген сол министрдің айтуыменен, өзгенің айтуыменен жаңағыдай. Бұл күйге қасірет екен, күйдің киелі екенін ұғым болдым. Белгісі осы еректе бөлі.
Елге белгілі азаматтар жиылған шарада сөз алғандар рухани жаңғырудың аясында атқарылуы тиіс істерді айтып қалуға тырысты. Бірі науқаншылдыққа бой бермейік деп үн қосса, келесі бірі әлемнің екінші ұстазы Әл-Фарабиді төрткүл дүниеге танытуымыз қажет деді. Қазақтың бас ақыны Хәкім Абайға арналған үлкен ескерткіштің Шымкентте жоқтығы да сөз болды. Қасым Хабибуллаұлы, Сәкен Сапарбеков, Нар-Ньюс.